бүкіл ауылға мысалы бір кимоно береді, оның үстін ғана киеміз. Енді астын біз үлгермейміз жарыстарда шығып. Балалар бар қаншама 20 шақты балалар бар. Сол кезде бір апамыз үйдегі жаңа өзіміз жататын ақ пастелден бұтымызға осындай кимононы бұтын тігіп берген болатын. Енді ол деген енді қаншама бір ауылды ашып қалсаң жүзіп кетеді ғой. Сол кезде енді күресіп жатып жаңағы балалар айғайлайды, бапкерлер айғайлайтын бір кездер бар, есіне түсетін сондай. Бұтынды ашпа, бұтынды қатты, аш қойма, бұтын жыртылады, анда келесі кездесуге күре салмай қаласың деген сияқты осындай подсказкалар жан жақтан айғайлап. Қазір енді ол кезде бір енді қалай айтсам енді бір жоқтықтың кезі ғой енді.